Ақтауда мектеп оқушысын қаңғыбас иттер қауып алды. 9 жасар Камиланы кездейсоқ сол маңда өтіп бара жатқан ер адам құтқарып, жеткіншекті үйіне жеткізіп салған. Көше тағылары қыз бала қосымша сабақтан келе жатқанда шабуыл жасаған. Киімі жыртылып арқасынан жарақат алды. Қазір оған құтыру және өзге де жұқпалы ауруларға қарсы екпе салынып жатыр. Камиланың әкесі сол күні қалалық ветеринария бөліміне хабарласқан. Өкілетті орган басшысының айтуынша оқиға болған 17-ші шағын ауданда кешелі бері 5 бұралқы ит ауланған. Айта кетейік, Ақтауда мұндай дерек соңғы 2 жылда алғаш рет тіркеліп отыр. 17-ші шағын аудандағы жағдай бойынша біздермен тексеру жұмыстары жүргізіліп, сол жерлерге мониторинг жүргізіліп, соның нәтижесінде кеше 5 ит ауланды. Ел жүрмейтін уақытта таңғы сағат 4 пен 6 арасында аулайды. Бүгінге жаңа жылдан бері қарай 501 итпенен 387 мысық ауланды. Бұл ауланған қаңғыбас иттер мен мысықтар мұнайлы ауданының аумағындағы мал қорымына апарып жойылады. Во дворе их было много, даже біз тұрып жатқан шағын аудан қала шетінде болғандықтан мұнда қаңғыбас иттер көп жүреді. Кеш мезгілде көшеге шығуға бала түгілі ересектер де қорқады. Қызымның өмірін сырт киіммен сөмкесі сақтап қалды. Абырой болғанда бала ағзасына күрделі жарақат түскен жоқ.